Ассалаумағалейкум, достар! Сендермен бірге мен, Құралбаев. Бүгін сендерге приложение арқылы қалай ақша табуға болатынын көрсететін боламын. Ол приложениенің ссылкасын міндетті түрде описание қалдыратын боламын. Достар, егер де көп ақша тапқыларың келсе, онда каналға тіркеліп, лайк басып, өз комментарийларыңды қалдырып кетіңдер. Ал ендеше көп созбай бастаймын. Бұл приложение «Считай и богатей», «Кран рубли 2» деп аталатын приложение. Бұл приложение ссылкасы міндетті түрде описанияда или комментарийда болады. Бұл туралы, бұл приложение туралы айта кететін болсам, бұл жерде вывод 1 рубльдан басталады. Және де соңында, видеоның соңында сендерге өз ақшамды шығарып көрсететін боламын. Және де бұл жерде сендерге таныстырып кететін болсам, отзывтар өте жақсы. Ақша деген тез арада келеді, минут болмай. Және де 3 күнде кейбіреулер 29 рубль жинайды, сондай приложение. Короче, бұл приложение қарапайым есеп шығару арқылы ақша таба аласыздар. Ал ендеше осы приложениеға кіреміз. Короче, міне, достар, біз бұл жерден қарапайым есеп шығару арқылы ақша табамыз. Сендерге бұнымен таныстырып өтетін болсам, мына жерде біздің суммамыз тұр. Міне, көріп тұрғандарыңыздай, 97 копейка тұр бізде қазір, 97 копейка. Бұл жерге 1 рубль, мына жерде 1 рубль болғанда, мына жерде арты соңғы нөлде 1 рубль болғанда, біз өзіміздің ақшамызды кивиға шығара аламыз. Енді сендерге көрсетейін. Ол үшін мына «Пуск» дегенді басамыз. Міне, «Пуск» дегенді, мына «Пускты» басамыз. «Пускты» басқаннан кейін реклама шығады. Короче, достар, реклама көріп болған соң, мына жақта қарапайым есеп шығарамыз. Мына, мысалы, 2-де 2 болса, мына жаққа 4 деп белгілейміз. Міне, достар, мен 4 деп белгілеймін. Міне, көрдіңіздер, мына жақта бізге балл берілді, 4, 4 әшейін счет берілді. Мына жер 10 болған кезде, мына 4 10 болған кезде, бізге мына жерге 98 копейка болады. Короче, достар, мен қазір видеоның барысында сендерге көрсететін боламын. Мысалы, 2-ге 1 қосса 3, 8-ге 9 17, 7-ге 6 қосса, 7-ге 6 қосса қанша еді? 13, 3-ке 6 9, 8, 6, 14, 8, 6. Жоғары жақты қарап тұрыңдар, достар, ақшамыз көбейіп жатыр. Міне, көріп жатқандарыңдай, осы жерде 30 есеп беріледі. 30 есеп шығарсаңыздар, сонда сіздер 3 копейка береді ғой бір пускқа. Былайынша жақсы приложение деп ойлаймын өз басым. Тұрақты түрде ақша тапсаңыздар болады осы арқылы. Міне, достар, мен уже қарап тұрғандарымдай, уже 1 рубль жинап тастадым, көріп тұрғандарымдай. Енді осы ақшаны қалай шығарамыз деймін, қалай шығарамыз? Мына «Вывести» деген кнопканы басамыз. Қазір мына жақта «No thanks» деп тұрады. «No thanks» деген басып жібереміз, қараңыз. И біз ақшамызды ВК-ға, кивиға, Яндексқа шығара аламыз или телефонға. Мен кивиға шығаратын боламын. Так, номерімді жазып алайын и «Вывести» деген кнопканы басамын, достар. Так, мына жақта, достар, біз мына жақта 0, 1, 2, 5, 7 деген жерге менде, мысалы, қанша рубль тұр? 1 рубль тұр, мен 1 рубльді басамын. Міне, уже, достар, 0-де 0 болып қалды. Уже мен ақшамды шығарып тастадым. Енді «Вывести» деген басамын. Міне, достар, баллы, мысалы, рубль успешно отправлены деп тұр өз номерім. Міне, достар, көріп тұрғандарыңдай, минут болмай ақшам киви кошелегіме келіп түсті. Хорошо басамын. Енді сендерге қазір кивиді көрсететін боламын. Міне, достар, менің 1 рублім келіп түсті. Обновить етемін. Міне, келіпті. Енді историямды көрсетіп жіберейін, историяны. История, міне, достар, киви кошелек, сегодня 25 ноябрь. Міне, ақшам келіп түсті. Достар, сендерге осы приложениемен ақша табуға кеңес беремін. Осы приложениемен күніне адамдар 29 рубль тауып отыр. Ал ендеше, достар, осы видео сендерге ұнаса, лайк басыңдар, каналға тіркеліңдер, коммент жазып кетіңдер. Келесі видео кездескенше аман сау болыңдар.